Сатира – күштілердің қаруы, сатира – өмірдің айнасы. Оның мақсаты күлдіру емес, ойландыру, дейді белгілі сатирик Толымбек Әлімбек. Ал бүгінгі қазақ сатирасы деп, әзіл-сықақ театрларының қойылымдарын айтып жүргендерді көп. Күле білу, өмір сүре білу, дейді Сейіт Кенжахметов. Сонымен сатира дегеніміз не? Күлдіру ме, ойландыру ма, әлде ойға қалдыру ма? Армысыздар, Айтұмардың ардақты көрермендері. Бүгінгі хабарымызда күле білетін, күлдіре де білетін, ойландыратын, ойға шомдыратын сатираны сөз етпекпіз. Сықақты көп жазған тағы қиын қазір кезде. Өйткен сіздерде таңдау бар, интернет бар. Палау пісірудің мыңдаған тәсіл бар. Е, мұндаған тәсіл. Кейде бір қойылымның ішінде 4-5 анекдотты кеп қыстырады. Енді тағы да бірнеше гүлді жапсырып көрсетейік. Бүгінгі қоғамдағы кейбір келеңсіздіктерді сынайтын қару сатира екені рас. Жеңіл юмормен желпіп өтіп те адамның кемшілігін түйреуге болады. Мәселе кімнің сынды қалай жеткізуінде. Сонымен сатира дегеніміз не? Әзіл-сықақ дегеніміз не? Юмор ше? Студиямызда бүгінгі қонақта Алмат Сақатов. Қош келдіңіз, Алмат. Аман есіңіздер. Жалпы юмор деп жатармыз, сықақ дейміз, әзіл-сықақ дейміз. Осының айырмашылығы қанда? Неде? Енді әзіл және сықақ екке бөлінеді. Бұл әзіл дегеніміз маңайдағы, осы замандағы емес, келеңсіздіктер емес, бір жеңіл күлетін, көп нәрсені ойламайтын, күнде болып жатқан нәрселерді көрсететін, бір қатты саяси немесе осы қоғамда болып жатқан бір келеңсіз жағдайларды емес, көрсететін бір әзіл, жеңіл әзілдерді, мысал үшін әзілге жатқызамыз біз. Сатира деген нәрсе ол өмірді болған тура қоғамда болып жатқан бір керемет-керемет жағдайлар бар бай, соның кемшіліктерін батыйтып бір байту. Тура жаңағы қылыштың жүзіндей кесіп түсетін, қамшының үшіндей осып түсетін қаттыға тайтылатын нәрселер. Қазіргі таңда сатира қандай деңгейде? Сатира қазір мынау әкенің баласы, әкенің малы, балаға мал болмайды деген бір жақсы, не бар ғой, мәтілі бар ғой. Сондай, қазір кездегі бұрынғы сатириктеріміз жоқ, немесе ол кісілер үлкейіп, кәртейіп, жастары келіп, жаңағы көп жазбай кеткен кездері, баласы сол сатираны ары қарай алып кетпеген кез. Сатираның ауру, немесе мүгедек кезде айтуға да болады қазір. Қазіргі таңда. Иә, өйткені мынау бұрынғы біз қазір жағдайымыз жақсарып, асымызға шетелдің машинасын алып, 4 этаждық үй салып, ақшаны көп тауып, бір жақсылап өмір сүріп жатқан кезіміз қазір. Есі дұрыс жұмыс істейтін адам. Ондай кезде үйінде тамақ тоқ болып, киімі көк болған кезде адам жұмсарады. Сол жұмсарып баратқан кезіміз қазір біздің. Бірақ әнді әрине жаңағы сатиран жазу үшін ел басында күн туу керек деген емес бұл. Бірақ қалай болғанда келеңсіз жағдайлар бізде көп. Мысал үшін кезінде менің әкем жазған қысқа, сатиралық қысқа бір сөздері бар. Бес сауса қаламсаппен дос болған екен. Екеуі серіктес болып жұмыс істеген екен. Сол қаламсаптың сиясы бітіп қалған кезде бес сауса қаламсапты лақтырып жіберіп, қарындашты алып, сонымен дос болып кетіп, серіктес болып кетіп дейді. Мысалы үшін, қысқа айтылған нәрседе, ол қазір өмірімізге келген қысқа бір сатиралық сөздер сондай, мысалы үшін, тура айтылатын сөздер. Бұл жерде күлмейсің, бірақ ойланасың. Сатирада шалқалақтырып, қарқылдап күлуге, қазіргі кезде жазғанның өзі қорқынышты, көбіреулер неге екенін білмеймін, соны ашығын айтып жазбайды. Өйткені сатираны жазған кезде халық білет кім туралы жазылған, немесе не туралы жазылған, мысалы үшін. Сөз астарын не екен? Сөз астарымен беретін, ойып түсетін, айттық қой, тілінің ұшында тотияйын тұратын, мысалы бір әзіл бар, не? Біреудің жылқысы ауырып қалған ғой, жылқысы ауырып өлейін деп жатса, жаңағы қой жайылып жүргенде қожайынның әйелімен сөйлесіп тұрған естіп қалған екенде, жаңағы жылқыны сойып тастау керек, өліп қалатын болды ғой деп. Жүгіріп барып, қой барып, жаңағы аяп жылқыны барып, сен сойып тастайды, бүйтіп жақсылап, әдемі сияқты тұрсашы, ұят болады ғой, мынауың ерін өліп қаласың ғой деп. Қожайын пышақты алып жалаңдатып қораға кіріп келсе, жылқы әдемі болып тұр екен де, соны көрген кезде қуанғаннан қожайын той жасап, қойды сойып тастап дейді, мысалы үшін өмірде. Болады ғой, біреуге жақсы жасап, айтып келген кезде. Содан қорқады біздің қазір көбінесе, қорқақтық бар бізде.
мемлекетіміз 20 жылдан астам мемлекетіміз егемендік болдық деп біз мақтанып жүрміз, жақсы, бірақ келеңсіз нәрселер өте көп бізде. Соны сол айтмай жатқан нәрсе, сол сатираның болмай жатқан нәрсе. Сондықтан. Көп нәрсені біз қазір қалай боларын білмейміз. Айтайық десек қорқамыз, айтпайық десек айтқымыз келеді. Бір қазіргі міне осы екеуміз сөйлесіп отқан уақытта творчестволық әзіл болсын, ән болсын, бәрінің де бір тоқырап келетін жеріне келіп, мен ары қарай қалай өсеміз, мына таудан ары қарай өтеміз, бір белеске шықтық деген жерге тұрған сияқты маған. Бір жігіт келе жатқан кезде алдында, қараңғыда, алдында бір қыз келе жатқан екен. Соң қыз артына қарап ана жігітті көріпті де жылдам жүре бастапты. Жігіт артынан жылдам жүре бастапты. Бірақ қыз қашыпты. Жігіт те жүгіріпті артынан. Қыз одан сайын қатты жүгіргенде, жігіт одан сайын қатты жүгіріпті. Сосын қыз айғайлапты, жігіт айғайлапты. Сосын үйіне кіргеннен кейін жігіт айтады дейді, осындай жағдай болды. Бірақ екеумізді айғайладық. Неге айғайлаған білмеймін, бірақ өте қорқынышты болды деп айтады дейді. Негізі өзі білмейді де екеуі де. Өмірде. Осындай жағдайлар көп қой бізде қазір. Сатираға келетін болсақ. Айтқымыз келеді, бірақ білмейміз не жайында айтуға. Ал әзіл-сықақ театрлары қандай деңгейде қазіргі таңда? Мен осы жаңағы жеңіл күлкі, немесе күлкінің салмағы, күлкі арзанда кетіпті деген сұрақтарға мен өзім негізі өзім ұната қоймаймын, өйткені күлкінің салмағы да жоқ, оның жеңіл ме, ауыр ма, театрлардың көбейгені, мысалы үшін олар театрдың көбейгені яғни талантты адамдардың пайда болғандары, олардың бір ұйымға жиналғандары, бірдеңе ашайық деп жатқандары. Үйде отырып бір қара нан жей бергенше дастарханда кілегей де, майда, етте, сүтте бәрі болу керек. Сондықтан да адам не жегісі келеді қарайта таңдайды. Халыққа қуалап жүріп оларды алып келмейді. Жақсы көрген театрдың концертінде аншлаг болады. Сондықтан да таңдап алған халық келеді, көреді. Бірінші, екіншіден күлкі деген негізі, күлкі бұл адам заттың адамға ғана берген, бойына берген бір қасиет. Қарқылдап шалқасында күліп жатқан жылқыны көрмейсіз ғой мысалы. Сол сияқты тек қана адамға берген. Адам сол үшін ақша төлейді. Адам күлген кезде ғана демалады екен. Мына миымыз тіпті ұйықтағанда да демалмайды. Түс көреді тағы басқа. Біз бір күлеміз ғой, бір сәтке, бір екі секунд қарқылдап күлген кезде миың бір демалып қалады екен. Жұмыс істемей. Сонда мүмкін сол үшін жаңағы адамдар келетін шығар деп ойлаймын. Таланттарымыз қазір бар. Бірақ бізде мысалы үшін қазір көбінесе ақша табу, рухани байлыққа қарай емес, мына пендешілік пен жаңағыдай байлық басқа жаққа бұрылып кеткен кезде қазір көбінесе. Жігіттеріміз тіпті жаңа авторлардың өздеріне де көмектесу, қарау, сіз кереметсіз деп мақтау арқасынан қағу, мынауың сізге көмектесейік деп жатырмыз деп бір ондайларды қазір жоқ жазуға. Таланттарымыз бар. Енді мынау талай мысалы үшін бір адам 15 жыл бойы бір құмырсқаны өлең айтқанға үйреткен ғой жаңағы 15 жыл бойы. Жаңа шапалақ ұрып қалса құмырсқаның өзінің жаңағы мынадай қорабы бар екен, қораптың ішінен есігін ашады шығады екен, шапалақ ұрса басын еді екен, шапалақ ұрса өлең айтады екен де жаңа. Соны ана 15 жыл бойы дайындап, сосын бір бизнесменнің алдына келіп айтқан ғой, мен мына бір күшті керемет нөмір дайындадым, соған бір ақша бөлесіз бе деп. Көрсетіңіз дейді, соны алдына ана қорапты қойып қояды, сөйтіп шапалақпен бір ұрғанда жаңа ішіне құмырсқа шықпай ма? Шыққан кезде ана жаңа бизнесмен қарап отырып құмырсқа бір ұрып өлтіріп тастады да нөміріңізді көрсетіңізші деп айтады дейді де жаңа өмірде. Қарап отырсаң бұл да жылайтын нәрсе, күлетін нәрсе емес. Біз сондай бір қорға көмектесетін адамдар немесе сондайлар аздау деп ойлаймын. Менің өзімде қазір мысалы театр ашайын ба деген ойым бар. Ашқан оңай театрды, бірақ оны ұстап тұру жаңа айтады ғой, үйленген оңай, үй болу қиын деген сияқты. Соның бәрі солай ғой, қазақша айтпайды. Сондықтан да сондай жаңағы тіпті өнерде жүрген, өнердегі қазір енді мәдениет министрі деп айтпай ақ қояйық енді, бірақ содан төмен қарай келе жатқан азаматтарымыз жаманатқа жалбызсе жанына торсық байлатпас деп Габриэль Гарсия Маркес айтқан екен де кезінде деп айтсақшы. Мысалы үшін сондай жаңағы адамдар өнерде өте көп қазір. Біздің сатираның, өнердің, әзілдің түртісі былай. Бір дәрігер бір ауруды телешкімен итеріп бара жатқанда сұраған ғой, мені қайда апара жатырсыздар деп. Сонда дәрігер айтқан екен, моргқа апаратырмыз, моргқа деген ғой, мүмкін емдеуге болатын шығар дейсіз. Жоқ, морг деп айттым ғой, моргқа деп айтады дейді. Мысалы үшін тура сондай әзілдің қасиеті қазір сонда, итеріп әкетіп барады да біздің мысалы үшінші. Сондықтан да біз жан таласамыз, өзіміз бірдеңе жасап, бірақ оның бір жақты бір жерде мен басқа біреуден көріп жатқан жоқпын. Көпке топырақ шашпа дейді, өзім кінәлімін мен, өзімнен бастауым керек. Менің де айтарым бар, менің де істерім бар, менің де миым бар. Жалқаумыз біз. Көбіміз жалқаумыз, үйде жатқан жақсы көреміз, жеңіл желпіге жаңа жеңіл деп айтып мысалы үшін бір сәл күлетіндей ойланбайтын нәрсені мысалы үшін кімнің алдараспандағы біздің ана Нұржанның
керемет бір сценкасы бар, көргенсіздер оны. Қарттар үйіне апарып тастайтын шалды. Сол жерде отырып шал кезінде әдемі байсалды директор болған бір сондай керемет интеллигент адам екенін көрініп тұр образында. Соның апарып тастаған кездегі екеуінің кемпір мен шалдың отырып әңгімелескендері, әзілдері тұрып ап, ең аяғында маған керемет нәрсе тұрып ап үйіне қарай баласы жаңғыр әкеп тастаған оны. Осында боласы деп. Демала санаторийді тасып кеткен ғой. Тұрып ап үйіне қарай кетіп бара жатқанда алдынан ақ халат киген врач шығып, бұл жақ емес, ана жаққа барасыз деген жері бар да. Мысалы үшін. Керемет бұл жерде ой жатыр да. Ойға шомдырады. Сондай ойланатын нәрселер көп болу керек. Бірақ әзілде кісілер көру үшін сықақ көп жазған тағы қиын қазір кезде. Өйткені сіздерде таңдау бар, интернет бар. Не қыласыз, үйде тұрасыз да кнопканы басып саласыз, мін әзіл саға. Иә. Ол жаққа барып, ананы көргенше. Мүмкін сол да кедергі болатын шығар. Енді кедергі болатын нәрселер көп қой, бірақ жаңа сұрағыңызға жауап берейін, жастарымыз, таланттарымыз өте көп бізде. Онымен мақтануға болады. Әрине. Яғни біз жақсы өмір сүреміз. Адам өнерде қай кезде жүреді? Адам өнерде мына жүрек тыныш болған кезде жүреді. Қарын ашып тұру керек бірақ әр уақытта. Әр уақытта қарын ашып болып тұру керек. Сондықтан да сөйтеді. Бізгілер сондай ғой. Қарнымыз ашып жұмыс істеп, халықтың алдына бізден автограф алса екен, бүйтсе екен деп жұмыс істейміз. Қарнымыз тойғаннан кейін неменеге суретке түсіреді осылар қайта қайта қарын ашып. Автограф беретін уақыт жоқ менде. Тұра тұрыңдаршы, мен анда баруым керек дейтін әдетіміз бар. Ол кім? Ол қазақ. Ол мен. Ол сіз. Енді дегенмен қазақтың ертеңгі күні шүкір тәубе жарқын деп білеміз. Дегенмен қазақты көтеретін қазақ қана, сондықтан да қайбір әзіл сықақ театрлары болсын, қайбір әзіл айтатын, әзіл әлемінде жүрген әртістеріміз болсын, қолдап жүрейік әр қашанда. Концерттеріміз толы болсын, ол күнде күнделікті берілетін концерт емес, жылына 2-3 рет, 3 рет берілетін концерттерге барайық ағайын. Шынымен де күлген адамның өмірі орасан зор болады, өте қызықты болады және де өмірі ұзағырақ болады дейді. Сізге көп-көп рахмет, студиямызға келіп осындай тамаша әңгіме айтқаныңыз үшін көп-көп рахмет. Аман есен болыңыздар. Кезек ас мәзір айдарында. Құрметті көрермендер, ас мәзір айдарында бүгін ерекше тағам жасаймыз. Оны Оспаннан сұрап көрейік. Сәлем, Оспан. Саламатсыз ба, Зарина. Бүгін қандай тағам жасаймыз? Бүгін біз көрермендерге ұсынатын тағам ол тауық сүбесі мен ас шаяны қосылған салат. Тамаша. Ол салатты әзірлеу үшін бізге майонез қажет, салат жапырағы, болгар бұрышы, ас шаяны, тауық сүбесі, пияз, соя тұздығы, дәмдеуіштер. Май. Май. Тамаша. Ал кірсейік енді. Ол салатымызға тауық сүбесі кіріп отыр, сондықтан тауық сүбесін қуыратын шығарыз. Қуырамыз. Сіз мен тауық сүбесін қуыра беремін, сіз болгар бұрышын ұзынша жіңішке қылып тұрай беріңіз мұнда. Мен тауық сүбесін қуырайын. Мен негізі осы айтымарды жүргізгелі, жалпы кез келген көкөністі ұзынша қылып тұраудан дүркін әлемдік чемпион болатын шығармын. Және де үккіштен өткізу. Жыл сайын бізде Алматыда аспазшылар сайысы өтеді, соған барасыз. Жоқ, енді мен аспазшылар сайысына қатысуым әлі ерте шығар, дегенмен сіз қатысаңыз, үккіштен өткіз немесе ұзын шағып тұра десеңіз, мен келем қасыңызға. Тұрап берем, үккіштен өткізіп берем. Қатысып қоғамыз. Ой, бұл, сіздің дәрежеңіз үлкен аспазшы екесің. Соғышам үлкен деп айта алмаймын, бірақ. Өзіңізге жетерлік. Алдағы жоспарларыңыз бар ма? Мысалы, Жапон елінің тағамдарын игеру, мүмкін суши жасап кететін шығарсыз. Немесе, жаңағыдай, Францияға барып, мастер-класс алу. Мен Жапон суши десе, суши әзірлеуді білем. Білесіз ба? Е. Бір бағдарламамызды жасап көрейікші? Көрейік. Мен, мысалы, алда қойған арманым Францияға барып, үлкен бір аспазшысын қолында оқушысы болып. Жоқ дегенде бір ай оқып өтсе ғой. Мен сіздің арманыңызды біліп қойыппын.
мысалы мен ойлайм, үлкен деңгейге жетейм деген аспазшының бәрі арманы солай. Дүние жүзінде мына кулинария жағы, аспаз жағы Францияда дамыған ба? Францияда жақсы дамыған. Ал сіздің сүйікті мысалы елдің тағамы дейді ғой, ұлттық тағам. Қай ұлттың тағамын жақсы көресіз? Мен соғысты керемет деп айтпаймын, бірақ арасында ұнайтын сүйіп жейтін ол кәдімгі өзбектердің палаулары. Палау пісірудің мыңдаған тәсілі бар. Иә, мыңдаған тәсіл. Мысалы тәжік халқы бөлек пісіреді, өзбектер бөлек пісіреді. Негізі шыққан жері отаны Өзбекстан? Өзбекстан ғой. Мінекей мен бұрышымды ұзын шағып турадым. Енді ыдысымыздың ішіне сала берейік па? Ыдысымызға сала беріңіз. Мен тауықты турап болдым. Біраз май болып қыздырып, пиязбен қосып. Шаянымызды салайын ба? Шаянымызды сала береміз. Салат жапырақтары ыдысымызды безендіру үшін ғана. Иә. Тамаша. Енді табамыз қызсын. Қызғаннан кейін. Ол қызғанша біз осы жерге тұздық жасап жібереміз. Майонез алып. Тұздықты жасау үшін майонез қажет. Неше қасық? Бір қасық майонез саламыз. Екі. Оның үстінен соя тұздығын саламыз. Мен бір тәуіп сияқты. Көріпке сияқты бәрін біліп отырмын. Үстіне тұздық құямыз. Соя тұздығын құямыз. Сұғындай әдем болды. Алып келіңіз, мен араластырып тұрайын. Біздің майымыз. Ерісінің түсі сияқты болды. Карамель. Сүбемізді біраз бұрыштап, тұздап жүреміз. Мінекі? Иә. Тамаша түстес, осындай карамель тәрізді түсімізді алдық. Артық ыдысымызды алып қояйық. Тауықтың сүбесі тез піседі. Тез піседі. Мұны безінде беріңіз сіз. Мұны сүбеміз дайын болды. Үстіп майдан сүзіп, пияз екеуін саламыз. Тұздығымызды алып, араластырамыз. Осындай ерекше түрлі салат болып шығарды. Оны әдемілеп ыдысымызға арнайы саламыз. Тамаша, өте ерекше. Қытай халқының тағамдарын ұқсайды екен. Ұқсайды. Не зарина? Салатымыз дайын болды. Аш шаян қосылған тауық сүбесінен салатымыз дайын болды. Құрметті көрермендер, мінекі осындай салат әзірлейім десеңіздер, біздің ас мәзірі айдарынан кез келген тағамдардың мәзірін үйрене аласыздар. Ең бастысы біздің ерекшелігіміз, біз тез
дәмді және пайдалы тағам жасаймыз. Мінеке осындай ерекше тұздығы бар, ас шаяны қосылған, тауық сүбесі қосылған керемет дәмді тойымды салатты сіздер де бізбен бірге жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Астарыңыз дәмді болсын. Әзіл сықақ театрларының әзіл сыны қандай? Қалай қалжыңдасамыз? Қазақ әзілің жараса атаңмен ойна дейді. Әдемі әзілге орынмен айтылған қалжыңға әсте ренжуге болмас. Дегенмен кейде әзіліміз ыдыс аяқтың маңынан ұзамай алмай жатады. Әсіресе бұл сын әзіл оспақ театрларына көбірек айтылады. Бұған біздің бүгінгі қонағымыз қалай қарайды? Студияда белгілі сатирик Ермахан Шайқұлы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Жалпы сатира туралы сөйлесіп жатырмыз. Өзіңіздің мамандығыңызға тікелей байланысты. Осы сатира жанры туралы не ойлайсыз? Жалпы сатираның қазіргі қоғамда алатын орны қандай? Жалпы қазақ сатирасы туралы айтқанда, мен сатираның қазір өсіп өркендеп дамып келе жатқанына қуанамын. Мына соңғы жылдары бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында қазақта сатира жоқ деген сияқты әңгімелер көп айтылып жатыр. Мысалмен сөйлесетін болсақ, қазір кезгеге бұқаралық ақпарат құралдарында, яғни басылымдарда арнайы беттер бар, мүйістер бар. Ал телеарналарды қарасаңыз, радиоларды қарасаңыз, арнайы бағдарламалар бар. Әзіл оспақ отаулары қаншама, бірінен кейін бірі ашылып жатыр. Осының барлығы қарап тұрсаңыз, бұл сатира қазір іздену үстінде деп айту керек. Қазіргі қазақ сатирасы өрлеу үстінде, өсу үстінде, өркендеу үстінде. Ал енді осында ізденіс болып жатқан кезде, әрине адасулар болады, сәл төмендеулер болуы мүмкін. Бірақ түбінде осыдан бір жақсылық күтуге болатын сияқты. Себебі мынау қашанда бәсекелестік көп жерде кез келген нәрсе дамыған үстінде дамиды, оның сапасы жақсара түседі деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі әзіл оспақтардың театрларының көбейгенін тек жақсылыққа балауымыз керек, жақсылықтың нышаны деп бағалағанымыз дұрыс шығар деп ойлаймын. Әзіл сықақ театрлар деп жатармыз, иә, баяғыда осы тамаша Бауыржан шоудан басқа театр болмайтын шыны керек. Енді сол театрлардан тәрбиеленіп шыққан жастарымыз өздері жаңағыдай театр ашып, халықтың көңілінен кең шығып жатыр шыны керек. Қазіргі мысалы концерттерге баратын болсақ, неше түрлі театрдың кештеріне баратын болсақ, әзіл сықақ кештеріне баратын болсақ, театр лық толы. Көрермен залы лық толы және көңілдерінен шығады. Ал әзілдің сапасы төмендеген жоқ па? Ал енді әзіл оспақтардың сапасына келсе, ол енді бір басқа мәселе. Әрине, сан ба жерде сапа болу керек. Ал енді осы сапаға келген кезде, осы мен кез келген сатира туралы әңгіме айтылғанда, әңгіме қозғалғанда, мен мына бір мәселені баса айтқым келеді. Бір үштік одақ деген бар. Осы үштік одақты біріктірмей, сатираның сапасы жақсарады деп айту қиын. Ол жаңа үштік одақ дегеніміз кім? Ол үштік одағымыз ең бірінші автор, екінші режиссер, үшінші актер. Осы үшеуі жаңағы сахнаға қойылатын қойылымды жақсылап пісіріп алса, автормен келісе отырып, режиссер өзінің пайымын айтып, содан кейін оны актерға жеткізіп, актерға қалай сахнада оны жеткізе білу. Сонда осы үшеуі ақылдасса, ол сапалы жақсы туынды болар еді деп ойлаймын. Онда ол халықтың да көңілінен шығар еді. Қазір бізде байқаймын қалай. Мысалға актер өзі жазады, өзі ойнайды. Өзі қояды. Өзі қояды режиссерлар. Көбінесе міне осыдан сапа жағы сәл төмендеп жатады. Содан кейінгі менің бір байқағаным, мына 2004 жылы Айқын ашылды. Мен сол кезде осы күнге дейін тіпті анекдоттар дайындап отырдық. Ең соңғы бетте анекдоттар беріп келдік. Мен қазір соны бүкіл анекдотты қазір қарап отырсам, сол жаңа қазақтың әзіл оспақ театрларына тауып алып отырамын. Қазір басталғанда мен қойылымды көріп отырып, оны қазір қалай бітетінін, ол қай анекдот екенін, оны қай жерге кеп қыстырып атырғанын, кейде бір қойылымның ішінде 4-5 анекдотты кеп қыстырады. Сөйтіп жаңағы бір қойылым жасаған болады. Бірақ енді көрініп тұр, ол әлі үзіліп кеткен, соны жалғап-жалғап. Сөйтіп, сосын тағына орыс театрларына енді алатын шығар, енді сәл ізденістер болатын шығар. Солардың жаңағы ойларын, пікірлерін сәл бұрмалап, қазаққа қарай алып кеп теліп, сөйтіп жамап жасқап жатады. Сондықтан жаңа айтып жатырмыз, сапасы жақсару үшін осы үштік одақты біріктіру керек.
Тағы да бір айта кететін мәселе, марқұм Құдайберген Сұлтанбаев ағамызбен көбірек әңгімелестік. Ол сатира жөнінде, тіпті емханада, ауруханада ауырып жатқан кезде де кітаптарды алып, ізденіп, сонда өз ой пікірлерін айтып. Сонда ол кісі Алматыдан да, Астанадан да бүкіл қала басшыларына, үкімет басшыларына дейін кіріп шықты. Ол кісінің ойы халықаралық театр ашу еді. Мынау жаңағы айтып отырмыз ғой, қазір 20-ға жуық әзіл-оспақ театрлары бар Қазақстанда. Ал ол кісінің ойы соншама театрдағы ең мықты актерларды, режиссерларды, авторларды бәрін тарта отырып, бір театрға, бір орталыққа жинақтап, сөйтіп сатираның сапасын арттырсақ деген ой болды ол кісіде. Бірақ енді сол арман мақсатына жете алмай кетті. Ол кісінің ойы негізі өте дұрыс еді, жақсы еді. Шынымен де қазақты көтеретін қазақ қана. Қашанға дейін біз жаман-жаман, көңілімізге толмайды, жаңағыдай оқуы жоқ, арнайы білімі жоқ, не үшін сахнаға шығады, не үшін ананы мысалы көрсетеді, не үшін анайы қалжың айтады деп бір-бірімізді төмендетіп жатамыз. Шынымен де сіз сияқты салиқалы ағаларымыз бар, қаншама біздің керемет драматургтеріміз бар, авторлар бар, интермедия жазатын, скетч жазатын, әртістеріміз бар, оны орындайтын. Неге осы барлығымыз бірігіп, осындай бір ұйым құрмасқа? Сонда бір-біріміздің тәжірибемізбен бөлісетін боламыз. Тіпті мына жақын дейтін шетелдерде барып, оларда ондай өте көп. Олардың енді шыны керек жасырмаймыз. Олар бізден әлде қайда мысалы 10 жыл алдыға кетіп қалған. Даму барысы, маркетинг барысы, театрдың ашылуы, оның даму барысы. Енді осындай үйімді кімге барып жалынамыз? Осындай бізге үйім ашып беріңіз, орталық ашып беріңіз. Сатира жанрын шынымен де Қазақстанда дәріптеу үшін, көтеру үшін, өйткені ол халыққа өте қажет дүние. Жалпы халық күлкіге жақын. Күлкі ол жанрлардың ең қиын түрі. Қазіргі халықты көп білетін, көп танитын, жазу білетін, көкірегі ашық, көзі ойы, көкірегі ойы, көзі ашық халықты күлдіру өте қиын шыны керек. Әрбір қалжың оған өте бермейді мысал үшін. Сол сияқты бағалы нәрсе жасау үшін бәрімізге бірігу керек шығар. Дұрыс айтасыз. Осы жаңағы Құдайберген Сұлтанбаев ағамыздың осы бастамасы керемет еді ғой. Біз соны ары қарай жалғастырып, жаңа бір театр құруымыз керек сияқты. Оны енді үкімет бұрып қолдау керек. Оны үкімет өте таланттылардың арасынан, дарындардың арасынан іріктеп, актерді да, жаңа режиссерді да, авторларды да бәрін іріктеп бір орталыққа тартса, сол кезде сатираның сапасы жақсарады деп ойлаймын. Бұны енді жаңалық ашудың керегі жоқ. Қазіргі Тұрсынбек Қабатовтың жүргізіп жүрген Әзіл әлемі, Базар жоқ театры жастардан құралып отыр. Бұл енді басқа театрларға қарағанда сапасы уже жақсара бастады деген сөз. Бұл енді біздің сапаға қарай жұмыс істеуіміздің алғашқы қадамдары деп есептеуіміз керек. Осыны біз тағы да жалғастырып, тағы да бір үлкен үкіметтік деңгейдегі бір сатира театрын ашу әлі де кезек күттірмейтін бір мәселенің бірі. Мына өзі қазақты әділ сықақты үйретудің қажеті жоқ. Біздің қанымызда бар қасиет. Күнің барда күліп жүр, күлкі денсаулықтың мүлкі деп айтатынымыз да сол. Әзілің жараса атаңмен ойна деп. Сондықтан біз әзіл қалжыңды туа бітті, мынау нағашы, жиен, құрбы, құрдас, жаңағы жиен, жеңгей, қайны деген сияқты. Осылардың арасындағы әзілдеріміз өмір бітпек емес. Міне осыларды бір орталықты дамытып отырсақ, сосын жаңағы драматургтер жоқ деп жатамыз. Жоқ. Олар жоқ емес, бар. Біз оларды тек тартамай отырмыз. Сосын жаңа оларға тиісті қаламақысын бере алмай отырмыз. Егер тиісті қаламақысын беріп, төлеп отырып, жаңағы тапсырыс берсеңіз, онда оны жазатын бізде сатириктер, жақсы-жақсы қарымды қаламгерлер баршылық. Біз оларды тек тартып, жағы сәл кемшеңдеу түсіп жатқаны анық енді. Шынымен де көптеген біздің көрермендеріміз болсын, жаңағыдай қарап отырады да айтады. Неге Ресейде басқаша, неге американдықтардың ток-шоулары сатираға толы болып келеді деп салыстырады қазақпенен. Біздің сатираны басқа ұлттармен салыстыруға мүлдем келмейтін жағдай деп мен өз басым ойлаймын. Өйткені әр халықтың өзінің дәстүрі бар. Әр халықтың өзіндік бір әзіл сықақтары бар. Күлкісі бар. Жарасатын күлкісі бар. Шекарасы бар өзінің. Иә, мәселен, мысалы қарапайым тойға. Қазақтың тойлары көп қой. Сол тойға шетелдің бір әзіл сықақшысын алып келейік.
соған халық күлем екен, деп кейде менде бір ой туындайды. Өйткені өзімізге жақын, бітімізге, дінімізге, жалпы мінезімізге жақын мінез құлқыны тек қана қазақ біледі. Мұны ұлттыққа жақын нәрсені айтсаңыз, мұны халқымыз күледі. Мұна біздің ұлттық күлкіміз бар. Мысалға жаңа Тұрсынбек Қабатов қазір халықты неге тартып отыр? Ол себебі өзіміздің халқымыздың басынан өткен нәрсені айтып отыр. Ол кез келген халықтың басында бар, өзінің басында бар. Соны көріп, соны Тұрсынбек айтқан, өзін көріп, содан кейін күліп отыр. Сондықтан мысалға жаңа айтып отырып, сапасына келгенде, мейлі Қазановты алыңыз, Петросянды алыңыз, олардың жүздеген авторлары бар. Олар оларға тиісті қаламақысын төлеп, тапсырысын беріп отыр. Кім қай тақырыпқа жақсы жазады? Петросяндар тек орындаушылар. А олар өзі жазам деп тыраштанбайды. Себебі ода таңдау көп. 100 шақты автор 100 қойылымда әкеп қойса, оны таңдап отырып қойса, қандай рақат, сапа бар. Ал бізде жоқ қой сол. Біз тапсырыс бере алмаймыз, қаламақы төлей алмаймыз. Барлығын режиссер өзі ала бергісі келеді. Өзі жазғысы келеді, өзі қойғысы келеді. Міне сондықтан жаңағы айтып отқаны кемшін тұстар осыдан пайда болады. Ал сіз өзіңіз Әзіл Сықақ театрында жұмыс істедіңіз ба? Автор болып. Мен автор болып жұмыс істеген жоқпын, бірақ кейбір қарным ашатында кейде осындай Әзіл Сықақ театрларына барып, залдан қойылымнан өзің дүниеңді көресің. Сосын режиссерге барып айтасың, мына менің дүнием еді ғой, неге хабарламадың, неге айтпадың? Енді ол жерде тағы да бір анекдот қосып берген екен бір екеуі. Кешіріңіз, оны біз ойлап таптық дейді. Сөйтеді де, бұл енді араласып кетті ғой деген сияқты. А негізгі бүкіл не өзіңдің дүниең. Содан кейін оларға әрине қарның ашады. Тіпті хабарламайды, я рұқсат сұрамайды. Содан кейін қарның ашқаны кейін ол кісілерге бергім келмейді. Әрине. Ал енді шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Мүмкін жаңағы енді артыңыздан еріп жатқан жастар қаншама? Мүмкін жастармен бірігіп, қазіргі заманға сай интермедия, скетчтер, анекдоттар жазасыз? Мынау мен 1999 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне журналистика факультетіне сабақ бердім. 2007 жылға дейін. Темірбек Қожакеевтен кейін арнаулы курс болды сатирадан. Сол арнаулы курсты жүргіздім сатирадан. Содан кейін Жасалаш газетінде бір түрлі бет деген бет болды. Сол бетті жүргіздім редактор ретінде. Айқын ашылғалы бері Жатаққана 5-ші және Жатып атар деген бет аштым. Сол қазір әлі күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр. Мен сол сабақ бергенде бір жақсы жері осы студенттер мен газеттің арасында байланыс жасадық. Студенттер бірінші курстан келгеннен бастап, солардың сатиралық шығармаларға тапсырма беріп, олардың жарамды дүниелерін бір түрлі бетке, Жатып атарға беріп отырды. Міне оларды жарық көріп отыр, олар қанаттанды, жаза бергісі келді. Міне сол арқылы мен қазір айта аламын, Қанағат Әбілқайыр солай студент кезден бастап осы газеттерге араласты. Қанат Ескендіров, Сәуле Қалдыбаева, Ержан Байтілес, Асхат Қылышбеков. Мысалға осылай айта беруге болады, тізім жалғастыра беруге. Солардың барлығы сол студент кезден бастап жазып тұрды. Бейбіт Сарыбай да бар ішінде. Міне осылардың барлығы сол газеттен қанаттанып шықты деп айтуға болады. Қазір олардың өздерінің жеке-жеке кітаптары бар, жинақтары бар, жарық көрген. Ал енді мен өзім соған редактор ретінде жүргізе отырып, мысалға Жасаласта шыққан дүниелерімді бір түрлі кітап, бір түрлі бет еді ғой. Содан құралған дүниенің бәрін бір түрлі кітап етіп, кітап қылып шығардым. Айқында жүріп жаңағы жатақханадағы жатып атарларды жинақтап Жатып атар деген кітап шығардым. Ал жалпы сатира, енді сатира болғаннан кейін ол поэзиялық, прозалық түрлері бар. Осылардың барлығын жинақтап келіп, өзі анау о баста мектеп қабырғасында жүргеннен бастап жазған дүниелерді жинақтап, мынауың жынды екен деген кітап шығардым. Тағы да қазіргі қазақ сатирасы деген көмекші оқу құралын жазып шығарды. Аға, сізге көп-көп рахмет. Студиямызға келіп, өзекті мәселелердің бірін қозғап, бізбен дос болып, бір пікірлес болғаныңыз үшін көп-көп рахмет. Шынымен де сатира өнері халқымызға, елімізге, Қазақстанымызға өте керек жанрлардың бірі. Және де сол жанрды дамытып жүрген, жастарды артынан сүйреп жүрген жандардың бірі сізсіз. Сізге көп-көп рахмет. Сізге де осы мәселені көтеріп отырғандарыңызға көптен көп рахмет. Рахмет, аға. Қожа Насырдың әпенділігі мен Алдыр Көсенің қулығы әр заманда да болған. Қазақ әдебиетінің оппозициялық үлгісі саналатын сатира жанрының орны бөлек әрдайым. Ең бастысы күле білейік, өмір сүре білейік. Ал біздің қолөнер айдарымыз бар емес пе? Ендеше кезекті қолөнер шеберлеріне берелік. Бізбен бірге болыңыздар.
құрметті көрермендер, қолөнер айдарында бүгін бізбен бірге керемет шебер Венера Әділбек қызы. Сәлеметсіз бе, Венера? Бүгін біз енді керемет дүние жасайын деп отырмыз. Оны баяғыдан бері қарап отырмыз. Не жасаймыз, не жасаймыз деп қызығып та отырмыз. Жалпы қызығушылығымызды басу үшін не жасаймыз, соны бізге, көрермендерге айта кетсеңіздер. Бізде тамаша. Алдымызда отырған мынау ваза. Ваза деп айтса болады. Кейбіреулер бұндай затқа балық ұстайды. Аквариум. Аквариум. Иә, балықтың ыдысына. Кейбірде ол бос болып қалады бір өзі жағдайға байланысты. Сол кезде осыны әрлеп жіберуімізге болады. Әрі интерьерімізді жаңағы үйдің бір бөлігін әдемі қылып көрсетеді. Осы вазаны жасап шығамыз. Жасау менің ойымша ешқандай қиындығы жоқ. Шынымен де мен қарап отырмын, ешқандай қиындығы жоқ, өйткені артында өзінің жабысатын кәдімгідей желімі бар екен. Осының көлеміне қарай бірінші ашпай қоя тұрамыз, оның ең соңғысын ғана ашамыз. Бұны алдымызға қойып, бұның пішіндерін тауып аламыз. Мынаның ішінде бұл баланың ойыны десек болады. Бұны баламен бірге жасалды? Баламен бірге жасағанға таптырмайтын зат әрине бұйым. Балаңызда қызығады, әрі ол жалықпайды. Мен ойымша таптым. Осыны бірнеше осыны таба отырып. Осындай кішкентек-кішкентек. Бір-бірін үстіне жапсырғанда байқадыңыз ба, мына жерде бұл өзінің объемы бар. Жоғары көтеріліп тұрады. Бұны жалғыз өзінде жапсыруға болады. Бірақ осыны табу арқылы біз бұны одан сайын әсемдетеміз. Көрдіңіз бе? Тамаша. Мынаның ортасын осылай қойсаңыз болады және. Бұны тіпті бір түстес емес, жалпы бірнеше түстес қолға да болады. Мысалы, осылай. Қалаңыз өсін, солынаса, жасай қойыңыз. Енді бұны сіз жайғана қойып шықпаймыз, сіздің жасағаныңызды жаймен ғана көрсетейін. Бұның артындағы қағазын алып тастаймыз. Біз қазір мына шыны ыдысқа көрсетеміз, көрермендерімізге жалпы қалай жасау керек екен. Міне осының ортасына жапсырамыз. Келесін. Сартүсті қаладыңыз ғой, жаңа сартүсті ашып көріңіз. Мынау болады. Жапсырып көріңіз. Мінекей. Туыры ортасына қателеспей жабыстыру керек. Одан кейін сартүсті қаладыңыз ғой, сартүсті жапсырамыз. Мына сарсын. Жапсырамыз. Жалпы ешқандай қиындығы жоқ екен. Ешқандай қиындығы жоқ. Бұл баламен жасағанға таптырмайтын іс. Қазіргі балаларды білесіздер, өте пысық келеді, көп нәрсені білгілері келіп тұрады. Сол кезде осылар осыны солармен жасасаңыз тіптен жақсы болады. Ортасына бір. Міне, керемет күлім шықты. Мынаның да ортасына. Енді осыны шыны ыдысымызға жабыстырып көрейік. Жабыстырып көріңіз. Жабыстырыңыз. Жабыстырып көрейік. Бәрі дайын екен, құрметті көрермендер. Ешқандай пішіндеудің қажеті жоқ, желім жабыстырудың қажеті жоқ. Бәрі дайын. Тек қана енді осындай жаңағыдай дүниемізді тапсақ болғаны. Мінекей, тура құятын өзегінің астына бір көлін жабыстырдым. Арғарай енді қалай... Өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Қалай жабыстырам десеңіздер өздеріңіздің еркілеріңізде. Енді тағы да бірнеше гүлді жапсырып көрсетейік. Мынаның ортасына өзіңіздің қалауыңыз бойынша ортасын жапсырып көріңіз. Бұған сарысын жапсырайын. Маған ең оңай түрі деп ойлайын. Мысалға, бұлай. Жалпы енді гүлдердің бірнеше түрлері болу керек қой. Бірнеше түрі болу керек. Осындай түрі болу мүмкін, басқаша түрі болу мүмкін. Және де осы... Нағында ашып жабыстырып көріңіз. Деп қарап көрейін. Қай жаққа жабыстыруға болатын. Міне үстіңгі жаққа жабыстырып көрейік бұны. Нағында көріңіз онда. Өзіңізге... Сосын жабыстыруға өте-өте ыңғайлы екен. Әр икемге келе береді. Енді қай түс өзіңізше жасыл түс бар, сары түс бар. Енді басқа түсті қарап көрейік. Қызыл. Қызыл. Қызылды таңдаңыз. Оның ортасын тауып. Сосын міне осындай қызғылт дейміз бе? Бұл қызыл түс. Мынау қызғылт сары.
Мынау сары түстер. Енді осының ортасын тауып. Неге осындай ұнатты маған? Жапсырыңыз. Тамаша. Уақытты да көп алмайды бұл бір пәсте. Иә. Сосын балаңыздың көңілін көтеретін жайт. Неге десеңіздер, осындай мысалы, тек қана шыны ыдысқа емес, сонымен қатар басқа да ыдысқа жасауға болады. Мысалы, қалам салатындар, иә? Ол әрине ол таптырмайтын зат болады. Мысалы, балаға осындай қалам салатын өзі жасап тұрса, қандай мақтаныш баланың бөлмесінде өзінің қолымен жасалған зат. Баланы достары келген кезде де айтады, "Бұны мен жасадым" деп. Я мақтана отырады, соны кейін бұл балаларды біз дамытамыз ғой осы меніңше. Баланың әр ашып, ой өрсі, тұстаңдаудың өзі мысалға бізге оңай соғып жатқан жоқ деп ойлаймын. Әр түстің үйлесімділігін таңдап отырып, әрі қарап отырып. Мысалға сіз қазір соны жапсырып жатқанда уже ойланып жатсы, қай жерге жапсырсам деп. Иә, иә. Балада осылай ойлау арқылы одан бір өзінің ойын жасағысы келеді. Бұл жерде қиялға ерік беру керек. Осыны ашамыз. Мынаны көңіл жапсырып, ортасына мынаны жапсырсақ дұрыс болады деп ойлаймын. Ал енді мына ортасындағы сабағын біз компьютерлік графикадан шығарып алғанбыз. Шығарып, оны арнайы қиып, дайын түрде береді, оны сіздің қалауыңыз бойынша әрбір сыртқы жарнамамен айналысатын мекемелер жасап береді сізге. Сіздің қалауыңыз бойынша. Мысалға, менде мынау бар. Мынау тағын айды маған. Осында жапсырып көрек. Алып көріңіз келеді ме? Қазір. Мынау біреусін жасап көрейін. Бізде көгілдір түс жоқ екен. Мына қараңыз, бұны гүлдердің сабағын жаппайтындай қылып орналастыруымыз керек біз. Мүмкін астына көрейік. Гүл болғандықтан гүлдің астында өсіп жатқан жапырақ болсын. Бұл енді өзіміздің қиялымыздан шыққан дүние болған соң біз әртүрлі түстермен безендірдік және жасыл жапырақтарын жасадық. Артық жерін қиып тастап отырамыз. Мына жеріне жасырып көрейік. Тамаша. Мінекі, құрметті көрермендер, оны арғарай жасайым десеңіздер, қиялда шек жоқ қой шіркін. Сондықтан бұның барлығын жаңағыдай гүлге толтырсақ та болады, жапыраққа толтырсақ та болады. Ең бастысы, өздеріңізге қажетті заттарыңыздың қоластында болған дұрыс. Ерінбей, дүкенге барып, осындай тез жабысатын, әрі өте ыңғайлы әдемі пішінді біздің осында керемет қоржынды жасау үшін қажетті заттарды сатып алыңыздар. Неге десеңіздер, өйткені ол біріншіден өздеріңіздің үйлеріңізді сәндейтін зат болып шыға келеді, екіншіден бала екеуіңіздің ара қатынасыңызды жақындатады. Нығайта түседі. Және баланың ой өрісін дамытады, өзінің талғамын дамытады. Және де жалпы осыны баланың өзі жасады десе, қандай қуаныш, қандай мақтаныш. Сондықтан да жасап көріңіздер, ерінбеңіздер, өте қызық. Және көзді қуантар қандай әдемі зат болып шыға келді. Мінеке, сізге көп-көп рахмет, Венера ханым. Сіздерге де рахмет. Шынымен де өте тез, өте әдемі, және өте пайдалы екен. Рахмет. Күлкі адам өмірін ұзартатын негізгі дәрумендердің бірі. Демек, күле білгеніміз, өмір сүре білгеніміз. Күлкінің денсаулыққа да әкелетін пайдасы зор. Арзан күлкі жеңіл әзіл емес. Шынайы ағымыздан жарылып, риясыз күлгенге не жетсін. Айтұмарда келесі кездескенше сау болыңыздар.